Армысыз ардақтағайын ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат қызметі. Студияда Мөлдір Әбдірейім. Степногорск қаласында бірнеше көп пәтерлі тұрғын үй саршынақ аязда жылусыз қалды. Әкімдіктің мәліметінше бұған жылу трассасындағы апат себеп. Дәл қазір бізбен осы өңірдегі тілшіміз Ұмсындық Наурызбаева тікелей байланысқа шығып тұр. Ұмсындық, қазіргі жағдай қалай? Тұрғындарға жылу берілді ме? Я мөлдір, тұрғындарға әлі жылу берілген жоқ. Дегенмен облыс әкімінің хабарлауынша осыдан 2 сағат бұрын жылу трассасындағы ақаулар толығымен жойылған. Қазір жүйеге жылу беріліп жатыр. Айта кетейік, кеше кешке қарай Степногорск қаласындағы Целиноград, Славская көшелеріндегі жылу трассасында апат болып, ондаған отбасы қақаған аязда жылусыз қалған болатын. Қазіргі кезде өңірде де күн күрт суытты, ауа температурасы -33 градусқа дейін төмендеген, алайда жауапты мамандар тұрғындарға жылу жақын арада беріледі деп отыр. Мөлдір. Рахмет, Ұмсындық. 33 градус аязда далада тұрып ақпарат берген әріптесіміз Ұмсындық Наурызбаева. Ары қарай жалғастырайық. Бүгін еліміздің бірнеше өңірінде үскірік аяз, ауа температурасының күрт төмендеуіне байланысты оқушылар қашықтан оқуға жіберілді. Мәселен, Астанада -27 градус, Елорданың бірнеше ауысымдағы 9-шы сыныпқа дейінгі оқушылары онлайн оқыды. Павлодар, Қостанай, Абай, Ақмола облыстарында да осындай ахуал. Ал солтүстік Қазақстан облысында қатты аязға байланысты барлық мектептердің оқушылары онлайн форматқа ауыстырылды. Синоптиктердің мәліметінше, бүгін бұл өңірде кей аудан ауа температурасы 38 градусқа дейін төмендейді. 14 бағыт бойынша қоғамдық және дизельдік отынмен жүретін көліктер үшін жол қозғалысы шектелді. Батыс Қазақстан облысында скарлатина жұқтырған тағы бір баланың жағдайы ауыр. Жұқпалы дерт аудан орталығы Тасқала ауылындағы 6 баладан анықталды. 4 баланың екеуі облыстық жұқпалы аурулар ауруханасында, тағы екеуі Тасқала аудандық орталық ауруханасында ем алып жатыр. Айта кетейік, скарлатинамен ауырып көз жұмды деген 4 жастағы қыз балаға патоанатомиялық сараптама жасалды. Өлімге нақты қандай аурудың себеп болғаны қосымша зерттеулерден кейін анықталады, ал ауылдағы балабақша карантинге жабылды. Ресейдің Брянск қаласындағы мектептердің бірінде атыс болды. 8-ші сыныпта оқитын қыз бала биология сабағында сыныптастарына оқ жаудырып, кейін өз-өзіне қол салған. 4 оқушы жараланып, 2 адам қайтыс болды. Мамандар оқушы мектепте қорлық көргенін айтады. Жалпы Ресейде 2014 жылдан бері мектепте оқ атудың 18 дерегі тіркелген. Еліміздегі 3-ші мегаполис кәсіпкерлердің назарын өзіне аударып отыр. Себебі осы аймақта бизнесті қолдау шараларына сұраныс өте жоғары. Биылдың өзінде Шымкентте кәсіпкерлікті дамыту ұлттық жобасы аясында 20 миллиард теңге бөлініп, 3000-нан аса жоба қолдау тапқан. Бүгінде Шымкент қаласы кәсіп ашып, нәсібін ұлғайтамын деген жандарға ең қолайлы аймақ. Қала әкімі Ғабит Сыздықбеков ел игілігін еселеуге үлес қосамын деушілерге жол ашық дейді. Биылдың өзінде шаһардағы бизнестің жалпы өңірлік өнімдегі үлесі 50%-ға жеткен. Қолдау шараларының нәтижесінде соңғы 5 жылда белсенді жұмыс істейтін кәсіпкерлер 2 есеге өсіп, саны 131 мыңнан асты. Бұл бір жағынан азаматтардың іскерлік мәдениетін көтеруге ынталандырса, екіншіден, қала тұрғындарының 30%-дан астамын жұмыспен қамтып отыр. Шымкент қаласы өндірісімен ақ өзге өңірлерге үлгі болып келеді. Себебі дәл осы сала қазынаға 59 миллиард салға келген. Қазір сауда логистикалық орталығы кеңейіп, өңірлік хаб құру жұмыстары басталып кеткен. Есептік кезеңде жалпы сомасы 11 миллиард теңгені құрайтын 6 жоба іске қосылып, 373 жұмыс орны ашылды. Оның ішінде келесі ірі жобаларымыз бар. Шымкент темір болат блюм өндіретін кәсіпорынның өндірістік қуаттылығын арттыру. Құны 5 миллиард теңге, жылына қосымша 250 мың тонна өнім береді. 250-ге жоқ адамды жұмыспен қамтып отыр. Орталық коммуникациялар қызмет алаңында мәлімдеме жасаған Ғабит Сыздықбеков қаладағы қордаланған мәселелерге де тоқталды. Күннен күнгі үлкейіп келе жатқан шаһарды жарық пен сумен қамтамасыз ету, жол салуға қатысты нақты жоспарларымен бөлісті. Жол демекші, бір ай бұрын ғана Алматы-Ташкент-Түркістан бағыттарын қала орталығымен қосатын тас жолы ел игілігіне пайдалануға берілді. Тәуірбек Бозекен, Сұңқарбек Қайсин, Қазақстан ұлттық арнасы.
Казахстан спортшысы ашық суда жүзуден әлем чемпион атанды. Алпамыс әмірді Астана уежайынан туыстары мен ұстаздары күтіп алды. Жалпы Таиландта болған жарысқа әлемнің 70 елінен жүздеген спортшы қатысқан. 2 шақырым қашықтықта Inspiration санатында отандасымыз оқ бойы оза шауып, бірінші орын еленді. Алпамысқа туғаннан аутизм диагнозы қойылған, соған қарамастан талпынысы жоғары. Жас спортшы бәсекеге сәуір айынан бастап дайындалған. Айта кетейік, Ocean Man әлем чемпионаты 20 жылдан бері өткізіліп келе жатқан спорттық жарыстардың бірі. Амир Алпамыс. Оқушымыз әлем чемпионатына жолдаманы бұл Қонаев қаласында өткен додада жеңіп алды. Ол жерде де ашық суда жүзіп, үздік шықты. Бір жарым шақырымда өзінің санатында бірінші орын алған еді. Мен шәкірттіммен мақтанам. Әлемдік сайыста еліміздің атын шығарып, өзінің мықтылығын дәлелдеді. Дәл осы жарыста топ жарған тағы бір спортшымыз елге оралды. 90-нан аса елдің спортшылары қатысқан жарыста Елдар Шекербек алтын жүлдеге қол жеткізген болатын. Жекелей сайыста 10 шақырымды 2 жарым сағатта жүзіп өткен ол 4-ші орыннан көрінген. Ал қысқа қашықтықта, яғни эстафета мәреге бірінші болып келді. Таиландтың Пхукет жағалауындағы Андаман теңізінде өткен сайыстан оралған отандасымызды Алматы жұрты әуежайдан күтіп алды. Елдар бұған дейін де бірнеше халықаралық додаларға қатысып, жақсы нәтиже көрсетіп жүр дейді бапкерлері. Жарыс оңай болған жоқ, өйткені әлем чемпионаты болғаннан кейін әр елден адамдар келген болатын, және де әр позицияға қиындау болды. Осы жеңіс мен ғана жеңіс емес, ол Қазақстанның жеңісі болып келеді. Осы әлем чемпионаты өткеннен кейін амбассадорлар Испанияда және Италиядан шақырған болатын. Ол мысалы Испанияда Табаркада, ал Италияда Лада Ортада шақырған болатын. Осы жарыстарға дистанциялар 10 км және де 2. Әзірге келіп түскен жаңалықтар легі осындай, бізді Телеграм арнасынан да оқи жүріңіздер. Келесі шығарылым 13:00-де, ал алда ауа райы мәліметі. Армыстар, құрметті көрермен, студияда Аяжан Баубекқызы, назарларыңызға 8-ші желтоқсан жұмаға арналған ауа райы мәліметін ұсынамын. Солтүстік өңірдің басым бөлігінде күн бұлтты, сынаптаған аса Петропавл мен Қостанайда күндіз минус 31-29 градусқа дейін көтеріледі, түнде 37-34 градус суық. Көкшетау мен Павлодарда түнде 38-35, күндіз Көкшетауда 32 градус суық, Павлодарда минус 29 градус. Орталыққа тоқталсақ, термометр бағаны Қарағанды мен Жезқазғанда күндіз минус 18-14, түнде 21-14 градус суық. Шығысқа қарай ойсақ, Семей мен Өскеменде күн бұлттанады, ауа температурасы күндіз 21-16, түнде 23-19 градус суық. Батыстың басым бөлігінде күн бұлттанады, сынаптаған аса Оралда күндіз минус 8, түнде минус 13 градус. Термометр бағаны Ақтөбеде күндіз минус 14, түнде минус 19, сынаптаған аса Атырау мен Ақтауда күндіз 3 градус суық, түнде минус 9 градусты көрсетеді. Оңтүстіктің басым бөлігінде күн бұлттанады, ауа температурасы Талдықорған мен Қонаевта күндіз 0, түнде 6-3 градус суық. Термометр бағаны Түркістан мен Таразда күндіз 1-2 градус жылы, түнде 3-1 градус нөлден төмен. Қызылордада күндіз минус 6, түнде 8 градус суық. Мегаполистерге тоқталсақ, Шымкент пен Алматыда қар жауады, сынап бағанасы түнде минус 1-3 градус, күндіз 4-1 градус жылы. Елордамызда күн бұлттанады, күндіз де, түнде де минус 26 градус. Назарларыңызға рахмет, ауа райы құбылса да көңіл күйіңіз бұзылмасын.